бұрыннан ақ Хабиб пен Тони Фергюсонның жекпе-жегінен үміт үзген болатынбыз. Бұл ешқашан болмайды. Ол екеуі енді октагонда кездеспейді. Хабиб пен Тони Фергюсон айқасы соңына жетті. Бірақ қазіргі кезде ғана иә. Джастин, UFC-дағы дебют сенікіне жақсы өтуі мүмкін емес. Алғашқы жекпе-жектен алған эмоцияңмен және тәжірибеңмен бізбен бөліссең. Боқмұрын, мен сені түскі асқа жеймін, тіпті сүйегіңді қалдырмайым. Онда саған ештеңені уайымдаудың қажеті жоқ, бәрі жақсы болады. Досым, бұл сені лиган емес. Мен жауызбын. Мен бұл планетадағы жеңіл салмақтың ең қаншырымын. Ол бірінші рет UFC-да өнер көрсетті, және ол таңғаларлықтай жекпе-жек болды. Ол UFC-ға келді де Джонсонға қарсы керемет айқас көрсетті. Сосын Альварес бен Пориеге қарсы кездесуде 2 рет жеңіліс тапты. Өйткені бұл жекпе-жектердің арасы өте жақын болған болатын. Одан кейін Джастин Викимен шықты. Сен қатарынан 3 рет жеңілесің. Бұл сенің соңғы жекпе-жегің. Сен нағыз нақұрысың. Мен өзгеру үшін жеңілдім. Қуатты, оң қолмен соққы. Мен туралы айтқан сөздің бәрін мен өзіме қабылдадым. Гейджи әлі танымал емес. Оның жекпе-жектерін сүйіп көрем. Ол жігіт өзінің кім екенін біледі. Алдыңғы жеңілістері оның пайдасына асты. Алдыңғы жеңілістен соң мен өзімнің геймпланымды жоғары деңгейге көтердім. Бауырым, сен де денеңді жаңа деңгейге көтергің келе ме? Гейджи сияқты мықты болғың келе ме? Онда Достар, сіздер программаны қазір 24 сағат ішінде 50% скидкаға аласыздар. Сосын ескертетін жағдай, оған орындар саны шектеулі. Сол себептен астына өтте сайтқа кіріп біздің программаны ал. Және денеңді жаңа деңгейге көтер. Программа сені күтуде. Гейджи оралды. Мен 3 рет қатарынан жеңдім және бәрін нокаутпен. Джеймс Викаға қарсы. Вика жерге құлады. Сосын Эдсон Барбоза. Ол шығып оны нокаутқа жіберді. Дональд Сироне клинчке кірді де жазасын алды. Бұл жігіт жылдам нокаутқа түсіреді. Мен жаңа уақытша чемпион Гейджимен біргемін. Жеңіл салмақтағы жаңа уақытша жеңімпаз Джастин Гейджи. Мен кез келгенін құлатамын, өйткені менің бойымда адреналин ойнап тұр. Джо Роган айтуы бойынша Джастин мен Тони Фергюсонның жекпе-жегінде Гейджи мінсіз болды. Гейджи секілді файтер ешқашан қайталанбайды. Ол жүк көлігі сияқты тұрады. Тіпті ең мықты қорғанысты бұзып өтеді. Мен осы істі өмір бойы істеп келемін. Және әрі қарай осы істі жалғастыра беремін. Достар, осымен видеомыз аяқталды. Достар, біз 24 күні болатын Хабиб және Гейджидің арасында бойға промосын бірінші бөлімінің озвучкасын яғни қазақшаға аудардық. Енді сіздерге міндетті түрде ұнап деген ойдамыз, себебі көптеген жұмыс жасадық және біздің осы жұмысымызды сіздер бағалап кетсеңіздер нұр үстіне нұр болатын еді. Ондай болса достар, осымен видеомыз аяқталды. Келесін. Достар, және Рамазан айтқандай біздің еңбегімізді бағалап 150 лайк жинасаңыздар, біз екінші бөлімін, яғни толық промоны түсіретін боламыз. Түсіріп сіздерге YouTube'ға саламыз. Ондай болса, достар, осымен видеомыз аяқталды. Каналға тіркеліп, лайк басып контактжайсың, қоңырау шалғасында, сау бол. Деп айтасың.